Еуразиялық экономикалық одақтың ортақ электроэнергетикалық нарығы болады. Бұл мәселе бүгін мәжілістің жалпы отырысында талқыланып, тиісті заң жобасы мақұлданды. Аталған құжат біртұтас ірі энергетикалық жүйеге интеграциялану үшін құқықтық негіз береді. Еуразиялық экономикалық одақтың бірыңғай энергетикалық жүйесін құру кезінде Қазақстанның мүддесі ескерілуі тиіс. Мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин осы мәселеге ерекше назар аударуға жеттігін айтты. Электроэнергиясын жеткізудің ел аралық құрылымын қалыптастыруға қуаттардың базалық инфрақұрылымының болуы ықпал етеді. Сондай-ақ электроэнергетикалық жүйелеріне ортақ техникалық стандарттар бар. Енді ортақ нарыққа қатысушылардың өзара қарым-қатынасына қатысты ережелер бекіту керек. Бұрынғай энергия жүйесін құру ол әрине керек нәрсе, оған ешқандай күмән жоқ. Ол бәсекеге қабілетті арттыру үшін керек. Ол жалпы осы секторды дамытуға жол ашады. Бірақ та бұла туралы осы бірыңғай энергия жүйесін құрғанда ең бастысы өз еліміздің энергетикалық тәуелсіздігін сақтап қалуымыз керек. Ол өте маңызды мәселе.